Молалардың жанында үйінді тас, ақ кірпіш, тағы басқалар босқа жатса, оларды алып қолданса бола ма? Негізінде мәйітті жерлеу үшін қабір басына апарардан бұрын да ол жерге керекті мәселелердің барлығын өлшеп, мөлшерлеп апарған дұрыс. Себебі кейбір кезде біздер шамадан тыс басқа біреулерге көрсету мақсатта ысыраптыққа жол беріп жататын жайттарымыз бар. Сондықтан Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: «Ысырап етпеңдер, ысырап етушілерді Алла жақсы көрмейді» дейді. Біз ол жерге өзіне керекті нәрсені апарамыз, ал енді қалып қойып жатса, оны әрине тастап кетеді. Бірақ та сол тастап кеткен тастың немесе кірпіштің немесе басқадай материалдық мәселелерді егер де иесі жоқ болса, қолдана беруге болады. Ол өйткені ысырап болып қалатын нәрсе. Ал егер иесі болса, абзал сол иесінен сұрап барып қолданған дұрыс. Жалпы негізі біреудің нәрсесін сұраусыз алуған дұрыс емес. Бұл шариғатымызға да қайшы нәрсе. Жалпы адамгершілік тұрғысынан алсақ та бұл ақылға сыймайтын дүние болып саналады. Себебі қазақ халқында судың да сұрауы бар дейді. Және де барлық нәрсе үшін біз қияметте Алланың алдында сұрағанымызды да жадымыздан шығармағанымыз дұрыс. Әрбір кішкентай нәрсе үшін сұраламыз. Өйткені Құран Кәрімде фамия абалмит қала дарратин хайра йерома ямит қала дарнша. Кімдегі матым салмағанда жақсылық істесе, ол жақсылық көрді. Кімдегі матым салмағанда жаманшылық істесе, оны да көреді дегені бар. Яғни кішкентайда бір нәрсені осыны ала салайыншы деп рұқсатсыз иесінен сұрамай алу, бұл ертеңгі күні Алланың алдында қатаң түрде сұралатын нәрсе болып саналады. Сондықтан жаңа айтып өткеніміздей, егер иесі бола тұра біреудің нәрсесін алғанымыз, ол күнәға апарады. Ал енді иесі болмаған жағдайда жан-жақты сұрастыра келе, оны егер далада қалып, ысырап болып, немесе мүлдем жарамсыз болып қалатын жағдайда қолдану.